Абай есімі қазақ сөзімен қатар әр қандастарымыздың жүрегінде екендігі даусыз. Ұлы тұлғаның туылған күніне орай ойластырылған Абай күні қарсаңында облыстық рухани жаңғыру орталығының ұйымдастыруымен қалалық қоғамдық көліктерде Абай шығармашылығына арналған үнтаспалар таратылуда. Бүгін тек Абай шығармашылығы насихатталмақ. Барлық жерде құрметтеп Абайды осылыққа шеккен құрметтеп оқысының несін бәрі жастарға үйретіп жатқандарыңа рахмет. Абайды оқыған адам жаман болмайды, Абайдың жолында жүрген адам енді оны. Өлеңін, қара сөздері жақсы, қандай қара сөздерін оқыңыздар, үйретіңіздер жастарға. Әсіресе қазір балалар, жастар қазір телефоннан басқа ештеңе білмейді ғой. Осыны бір мезгіл оқыса, олар жақсы болып қалар еді. Абай атамыздың күні құтты болсын. Бүгін Абай атамыздың күні екен. Ол кісінің кітаптарын оқығанбыз. Ағамды жақсы көретін Абай атамыз. Өзі Абай, Абай деп жүре салды. Абайды білмейтін халық жоқ деп ойлаймын өз басым. Өйткені бұл кісінің қара сөздері қаншама елдер сол арқылы өзіне соны мәдениет қылып пайдаланып отыр ол сөздерді басқа елдерде. Сондықтан мына жастарымыз әсіресе сол Абайдың сөздерін көбірек оқыса дейміз. Сол арқылы өздеріне тәлім тәрбие алып келешекте жақсы бір азамат болып шығады дегенге сенемін мен қазір біздің Қазақстан жастары.